Өзбекстан һәм Қарағалпақстанға минеті сіңген көркем өнер қайраткері Бердағ атындағы мемлекеттік сыйлықтың лауреаты. Қарағалпақ суретлеу өнері тарихында бірінші профессионал художник Қыдырбай Саиповтың 80 жасқа толу мүнәсібетіменен художниктің дөрітушілігі һәм өмір жолына бағышланған көргізбе үлгілестірілді. Көргізбеден музей фондында сақланып отырған художниктің 50-ге жақын театр эскиздері, жеке картиналары һәм художниктің өміріндегі әжайып уақияларға бай дәуірді сәулелендірген архив суретлері де орын алған. Қыдырбай Саипов 1939 жылы 10 сентябрьде Қарағалпақстанның Ишимбай районында дүниеге келген. Суретлеу өнеріне балалық кезінен қызығушылығы жоғары болған жас талант иесі 1952-1957 жылдар аралығында Ташкент мемлекеттік көркем өнер білім жұртында живопис бөлімінде күшлі педагог ұстаздар қолында тәлім алады. 1957 жылы өзінің тематикалық картинасы Бозатау атлы диплом жұмысы менен Саипов білім тәргайын жоғары бақалар менен тамамлайды. Осы жылы ол Нөкісте қазіргі Бердағ атындағы академиялық музыкалы драма театрында художник сыпатында жұмыс бастайды. Бір жылдан соң оған театрдың бас художника лауазымы беріледі. Саипов театрда ең дәстеп Алан Назаровтың «Бақыт атлы тарихи көтеріліс» темасына арналған спектакль үшін безеу жұмысы менен іс бастаған болса, кейінгі жылдарда Жолмырза Аймұрзаевтың «Бердағ», Винков Маскаровлардың «Ақлы тос күлдері», Нажым Дауқараевтың «Алпамыз», Ибрайым Юсуповтың «Қырық қыз», Төліпберген Қайпбергеновтың «Қарағалпақ қызы» сияқты спектакльдердің безеу жұмысларын алып барды. Ол 15 жылдық театрдағы қысқа жұмыс істеген дәуірінде 50-ден астам спектакльдерді безеп сахналастыруға ерісті. Художник театрдағы жұмысы менен бірге жеке дөрітушілікті тең алып баруға әрекет еткен. Дөрітушінің портрет һәм пейзаж жанрындағы картиналары өзіне тән сызықлар, реңлер үйлесімі жылуалы көріністері менен айрықша көзге тасынады. Кеш жарқын көз, күн батуы, автопортрет, күннің қызарып батуы, қыз портреті, Байрам Матчанов портреті сияқты шығармаларда художниктің қаншалық дәрежеде бай талант иесі болғандығын көруімізге болады. Осы көргізбеге келіп, мінекей халықтарымыз келіп отырыпты. Әмесіне де рахмет айтаман. О, Қыдырбай 33 жасында кетті, 33 жасына дейін солынша атлы атақларды алып кетті. Өзі мен айтаман, бұлар бала 5 жасынан белгілі деп, 33 жасқа дейін барлық қызметлерді істеп. Біздер 63 жылдан басылап қостас болдық, 72 жылы кетті. 4 бала мен қалдым мен. Бір ұл, 3 қыз. Қызларым әйтеуір бәрі әмесі үйлі жайлы. Ұлым болса әзді театрда художник, бас художник болып істеп жатыр. Қыдырбайдың минеттері көп. О, Қыдырбай 57 жылы бітіріп келіп, театрда 59 жылы бас художник болады. Содан бастап сол жерде минет еді. Соның мен қатар мына музейді Игорь Витальевичті Қарезімнен келген уақытта Раскопкаға да көріп, танысып үйге әкеп қояды, қайнағаның үйіне. Сөйтіп біздің үйде болады 63 жылға дейін. 63 жылы маған үйленгеннен кейін жай керек қой. Онан кейін оны қонсыға квартираға шығарады. Ережеп Айтмұратовтың алдына, Марат Нұрмахамбетовтің алдына сол Игорь Витальевич ертіп апарады. Осы музей саздап айтайық, соны түсіндірейін деп. Күнде азында ерте келіп отырады Игорь Витальевич. Қыдырбай, пошли жүру ғой, советский ненің алдына барайық, апымға барайық, сол мейімге барайық деп. Сол екеуі барып, екеуі сол минетінің арқасында, Игорь Витальевичтің минетінің арқасында осы музей 66 жылы ашылды. Мінекей айтыр сол минеттерін бағалап, музей қызметкерлері көргізу шүркімдестер батыр екен. Қызметлеріне рахмет айтаман, музейдің басшыларына, мына қызметкерлеріне. Құдайым осы жасларға да үлкен-үлкен творчествалық табыстар тілеймін. Осы ағасындай абыройлы, үлкен бір азамат болып жетсін. Саипов һәр дайым спектакльдердің образды шешімлерін іздеуде, тамаша көйдің ытыбары текарынан актерларға қаратылуына диққат аударады. Оның декорациялары тек эмоционал фон сыпатында болып отырған уақияны толықтыру үшін жәрдем еткен. Художник ешқашан тек қана өз жұмысларын көрсетуге тырыспаған. Ол бірінші кезекте актерлар жәмәттің талаптары һәм ымқаниятларынан келіп шыққан халда спектакльдің безелу шешімін қабыл еткен. Бұны біз оның театр эскиздері арқалы айқын көруімізге болады. Дөрі түшінің өз кәсібіне болған пыдайлылығы, сүйіспеншілігі
оның майлы бояуда жаратқан минетлерінде де өз көрінісін тапқан. Художник пейзаж жанрында жаратқан картиналарда табиатымыздағы әжайып тәкірарлан башығдайларды түрлі ренглер араласпасы, динамикалы сызықлар, хауа хам жарықлыққа толы тәрізде сүретлеген. Полотналарда тикарнан бахар, жаз хам көз маусымлеріндегі түрлі характерлі жағдайларға бай көрінісілер ашып берілген. Қыдырбай Саипов. Художник һәм режиссер деп мен айта аламан. Себебі біздер 1971 жылы Ташкенттегі театр һәм сүретлі институтын бітіріп келген жылары Бердах атындағы академиялық музыкалық театрдың сахнасында ғарып ашық спектаклі қойылды. Мен сол спектакльде Хұрлиға образын дөреттім. Сонда мен түсіндім, художник-декоратордың жұмысын. Актерға қандай художниктің декорациясы, мизансценалары актерға қандай жәрдем береді оның. Сол сахнада тұрғанымызда, сен былайырақ тұр, ана светте қараңғыда қалдың, көзің көрінбей атыр дегенін, мен өмір бойы ядымда сақлап қалдым. Мен режиссер деп атырғаным, себебі режиссерға бұндай художник-декоратормен істесу үлкен тәжірибелі болып шығуына, спектакльдің жақсы шығуына жәрдем береді оңлығын айтып өтпекшімен. Қыдырбай ағаның жұмыслары көп, көп спектакльдерге декорациялар істеді. Себебі ол уақытлары әмесі қолдан жаратылатын еді. Сахнаға біздер киетін велюрдің үстіне, сонда краскіні кисточкамене жылтыратып, нағысларды Катяпалар деген салатығын еді. Софьяпа Лушникова ұслетіғын еді. Біздер Соняпа, Соняпа дейтін еді орыслар. Себебі олар Борис Каменев театрда ұслеген художниклардың қолында тәжірбе арттырған, көп нәрсе үйренген. Сол костюмларды көрсең, хазір хайран қаласаң, краскіменен азыр ұслейді ғой. Қолдан нағыс етіп ойып атырыпты. Бірақ сол замандағы краскілерменен тонко етіп сызатуының нағысларды мен еш көз алдымнан келтір алмаймын. Қыдырбай аға жүді ерте өмірден өтті. Бірақ көп жұмысларды істеп кетті. Мен сол институт бітіріп келген жылдары Зәуре Саипова өмірлік жолдасы театрда, сол мектеп бітіре сала театрда істеп атырған екен. Мен енді шаңырағын айтпасам болмайды. Себебі Зәуременен бірге қатар театрда ісілеп, қатар образларды дөретіп, демалысқа шыққан уақытқа дейін біздер бірге ісіледік. Зәуре Саипова жүді мен айтайын, күшлі адам, күшлі инсан. Ерте өмірлік жолдасынан айрылғаны менен, сол үш қыз бір ұл менен қалды. Қанша қиыншылық көрсе де бәрін жеңіп өтті. Сол төрт бала болуына қарамастан, барып Ташкентте со театр сүретлі институтын оқып бітір диплом алды. Профессионал актриса. Көп образларды дөретті. Біздердің қатарымыздағы ісілеген жас актрисалардың ішіндегі ең сұлу актриса деп айтсам да болады. Әсіресе біздер екеуміздің Мұстай Каримнің Айтылған түнде спектаклінде ол Шафақты, мен Зубар жатты ойнадым. Көп нәрсе үйрендім Зәуреден. Зәуре азыр құрметлі демалыста. Зауқы деген бала, Зау, Зәуре, Қы, Қыдырбай деген неден алынған аты. Бір ұл өзі. Сонда қуанышпенен күткен ұл баласы, қазір мен айтып өткен Бердах атындағы академиялық музыкалық театрында бас художник болып істеп атырыпты. Мен қуанамын. Қарақалпақ халқы бұндай шаңырақларды мақтаныш пенен тілге алса болады. Зәуредей аналарды үлгі етіп көрсетсе болады. Олды қызды тәрбиелау аңсат емес. Һәм өзі актриса болып жүріп, біздердің уақытымызда біздер бір гастролға Қарақалпақстанда аралап кетсек, 2-3 айда қайтатын едік. Азыр театр спектакльдерімен осы райондарға шыға бермейді. Ал сол балаларыменен бірге шығатын еді. Біздің балаларымыз соның балаларымен бірге өсті. Мен ойлаймын, сол ең қызық уақытымыз біздердің халыққа қызмет
еткен күллеріміз сол қалқтың арасына барып, қалққа спектакльлерімізді көрсетіп, сол мен ойлайман, еш уақытта ұмытылмайтұғын актрисаның күллері деп ойлайман. Мен шаңыраққа амалық тілеймін, зауқыға, балларына табыстар тілеймін жұмысларында, зәуреге денсаулық тілеймін. Біздер кішкентаймыз театрға келген уақытта, сол уақытта Қыдырбай Сайыппенің бірге қоңсы болды. Қоңсы болған уағында мен соның қуасыман Әжінияз Қосыбай ұлының сүйеді сүреті бар. Сол сүреті салған уақытта біздер сол бір ярым, екі жыл, үш жыл дауамында сол сүреті салғанда сол кірген жерде оң жақта оның шеберханасы болатын еді, мастерской, сол мастерскойда соны әм уақытта өз үстінде істеп отыратын. Басында тақия сүретлерін әжайып қылып салатығын еді. Енді менің айтайын дегенім, бұл Орта Азия Қазақстанға сол уақытта ауымға белгілі художник, декоратор болды. Себебі Тәжікстан Республикасындағы Садрайддин Айни атындағы опера балет театрында Куба қызы атлы спектаклін ол безеді. Сол безегені демек ол художниктің қандай қабілетті, қандай шебер екенлігі бізге белгілі екенлігіні тән алғанымыз белгілі болады. Өзінің қабілетін менен Қарақалпақ халқының табиатын, оның архитектуралық көріністерін барлық уақытта сәулелендіріп келген бірде бір художник декоратор болып есепланады. Һәм әр түрлі жанрда істеген художник болып есепланады. Мен соны айтар едім, сондай Қарақалпақ театрындағы художниктің керектілігі бұл армияға шақырылған уақытта соны армиядан алып қайтуға үлкен үлесін қосқан республика басшылары оны армиядан қайтарып алуға зәрурлігі болды. Демек, Қыдырбай Сайтып һәм уақытта біздің көлімізде бар, жүрімізде сақланады. Оның салған суретлерін өзінің баласы, зауқы, художник баласы, әзір белгілі художник болып есепланады. Һәм үлкен педагог, һәм балаларға өзінің шеберлігін әзіргі уақытта үйретіп атырыпты. Ал Зәуре оның зайыбы, сол бір баласы қыздарды тәрбиелеп, Камалға келдіріп, әзір соның шаңырағында басшы болып отырыпты. Мен ойлайман, бұл художник мәңгі көлімізде тұрады, һәм уақытта біз оны қадірлеуіміз керек, қадірлейміз. Бүгінгі көргізбеде көркем өнер ықыласпенділері һәм жас әулет суретлеу өнері тарихында өзінің қысқа өмірі дауамында өшпес із қалдыруға ерскен көркем өнер қайраткері Қыдырбай Саиповтың жоғарыда келтіріп өтілген мінетлері менен танысу мүмкіндігіне ие болдық. Біз бұл көргізбе арқылы тек қана дүрлетушінің жаратқан шығармаларын тамашагерлер назарына ұсынып қоймастан оның жаратып кеткен бай мирасларын келесі әулетке жеткеріп беруді һәм оның игілігін жұмысларын үлкен бір мектеп сипатында оларға үлгі сипатында көрсетуді мақсат еткенбіз. Әлбетте, Қыдырбай Саипов дүниядан ерте өткерлігіне қарамастан, оны біз қазіргі күнге шекем еш екілеместен үлкен ұстаз художниктер қатарына қоя аламыз. Себебі оның істеген мінетлері милли суретлеу өнеріміздің тикарын салу үшін қызмет етті.